Өңірде табысты отбасы жобасы іске қосылуда. Қазаның 20-сы Самұрық-Қазына акционерлік қоғамының жанындағы Самұрық-Қазына траст әлеуметтік жобаларды дамыту қорының қолдауымен облыста қайырымдылық жобасы өз жұмысын бастайды. Табысты отбасы жобасы Ақмола облысы үшін әлеуметтік жағдайды, тұрғындардың өмір сүру сапасын жақсартудың бір жолы. Бастама өңірдің аз қамтылған 50 отбасына өз ісін бастауға көмектеседі. На сегодняшний день в Акмолинской области. Бүгінгі таңда Ақмола облысында 18 мыңнан астам көппалалы отбасы мен аналар бар. Цифрлық карта деректеріне сүйенсек, облыс бойынша 14846 отбасының орташа табысы ең төменгі күн көріс деңгейінен аз. Сондай-ақ өңірде 29 мыңнан астам мүгедек жан тұрады. Оның 3 мыңнан астамы бала. Нет санатындағы жастар саны 13 мыңнан асады. Кешенді жобаның мақсаты халықтың осал топтарының өкілдері. Атап айтқанда көп балалы және аз қамтылған отбасының және жастардың болашақта өз істерін бастау үшін қажетті жаңа дағдыларды үйрету. Ақмола облысынан әзірге 50 адам іріктеледі. Оның 30% ғана қала тұрғындары бола алады. Қатысушыларға қор тарапынан құрал жабдық негізінде грант беріледі, яғни қолма-қол ақша берілмейді. Словами нашего президента. Мемлекет басшысы халыққа жолдауында тұрғындардың қаржылық сауаттылығын арттырудың маңыздылығын атап өтті. Жобаның бірегейлігі табысты отбасы аясында тәлімгерлік қолдау, тәжірибелік пен шеберлік сабақтар, сондай-ақ цифрлық дағдылар, азық-түлік өндірісі, сұлулық индустриясы және ерлердің кәсіптері сынды 4 бағыттың бірі бойынша мамандандырылған оқыту қарастырылған. Қатысушыларға жеке көзқараспен 150 айлық есептік көрсеткіш көлемінде өз кәсібін ашу үшін қажетті құрал-жабдықтарды алу мүмкіндігі қамтамасыз етіледі. Айта кетейік, жобаның пилоттық нұсқасы былтыр 1 желтоқсанда іске қосылып, республиканың Ұлытау, Абай, Жетісу, сондай-ақ Түркістан және Ақтөбе облыстары сияқты 5 өңірде сәтті жүзеге асырылды. Барлығы жобаның 300 түлегі оқытылды. Самал Ысқақова, Дархан Жұбаев, Көкше, ақпарат.